Сәлем қыздар, бүгін біз сіздермен бірге меренга жасап үйренетін боламыз. Рецепті өте қарапайым және оңай. Ең алдымен бізге 3 жұмыртқа, 170 грамм қант және 2 бос ыдыс қажет болады. Жұмыртқаны ағы мен сарысынан ажыратып шығамыз. Сарысын бізге қажеті болмайды. Осы жұмыртқаның ағына 170 грамм сахарды араластырам. Жақсылап араластырып шығамыз. Кухонный комбайнға құямыз, немесе үй жағдайында қол миксермен айналдыруға да болады. Кухонный комбайнға құйып, ең жоғарғы жылдамдықта 7-8 минут айналдырамыз. Дайын болғанын білу үшін біз саусақпен ұстап көреміз. Егер де саусақпен ұстап көрген кезінде осылай созылса, демек дайын болды. Және тура осы сәтте біз 30 грамм сахарный пудра қосамыз. Егер де сахарный пудра қоссақ, біздің безелеріміз тезірек кепеді. Және бірер минут айналдырып аламыз. Дайын болған меренга осылай көрінеді. Және кондитерский мешокқа құйып алып, гүлдерді жасап кете береміз. Және басына кез келген насадка кисеңіз болады. Менде қазір открытая звезда деген насадка. Безелерді құйып шығу үшін бізге осындай шпажкалар қажет болады. Осы шпажкалардың басына айналдыра құйып шыға береміз, өте оңай. Және меренгаға біз кез келген бояуды қосып, түсін өзгертсек те болады. Біз 50 градуста духовканы қыздырып алып, 1,5-2 сағат кептіретін боламыз. Дайын болған безелер осылай көрінеді.